Сәлем баршаңызға. Бүгін сіздерге өте дәмді, қол жетімді бағада дайындалатын рогаликтердің рецептісін ұсынатын боламын. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен бөлме температурасына тұрған сары майымызды және қант тұнтағымызды салып, жақсылап миксерлеп аламыз. Бөлме температурасына тұрған 20%-дық қаймағымызды салып, бұны да бір араластырып аламыз. Содамызға уксусымызды қосып, жақсылап араластырып, массамызға құйып, жақсылап миксерлейміз. Онымызды електен өткізіп саламыз, қамыр илейміз. Онда минус плюс 50 грамм ұн пайдалануыңыз мүмкін, өйткені сіздің сарымайыңыздың құрамына байланысты. Дайын болғаннан кейін 15 минутқа холодильникке қойып қоямыз. Енді начинкасын дайындаймыз. Кез келген мұздатылған жеміс-жидектер пайдалануға болады. Крахмалға аздап қантты салып, дайындап қоямыз. Қалған қантты құлпынайымызға салып, жақсылап араластырып, қайнатып аламыз. Бір қайнап шыққаннан кейін, крахмалды салып, жақсылап араластырамыз. Үздіксіз араластырып отырамыз, өйткені крахмал салғаннан кейін күйіп кетуі мүмкін. Дайын болғаннан кейін, осылай мені дайын болғанда бөлек ыдысқа салып, блендердің көмегімен езіп аламыз. Бетін жауып, суытып аламыз, жақсылап суытып аламыз. Қамырымызды мен 8 бөлікке бөлдім. Қамырды жайған кезде кішкене ұн пайдаланасыздар, өйткені жұмсақ болғандықтан. Жайған кезде тым қатты жұқа қылмайсыздар, 2-3 мм-дей қалыңдықта жаясыздар. Шет жағын тегіс болсын десеңіздер, осылай мен сияқты кальцоның көмегімен кесіп алыңыздар. Кесіп дайындап алғанымыздан кейін суыған начинкамызды кондитерлік мешокқа құйып, осылай видеода көрсетілгендей етіп құйып шығамыз. Түйген кезде екі шетін бүгіп, осылай түйіп шығасыздар, өйткені начинка ағып кетпеу үшін, бірақ бұл начинка ағып кетпейді, өйткені құрамында крахмалы бар. Қызып тұрған пеште 25 минутта пісіп шығады. Қатты қызарты пісірудің қажеті жоқ. Пісіп шыққаннан кейін сәл суығасын қант тұнтағына араластырып, салып аласыздар. Өте жұмсақ, өте дәмді болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер, сіздермен болған мен Айзада.